береміз. Қазір сіздердің аты жөндеріңіз сайтта көрсетіледі. Мен өз сыныбымды жақсы көремін. Осы сыныппен оқып, осындай достарым болғанына қуаныштымын. 4-ші, көбінесе тарихи деректі фильмдерді көрген жөн. 5-ші, бұлардың үй тапсырмасын түсіндірген кезде міндетті түрде құлақ түріп тыңдап алу қажет. 6-ші, әр жаңа тақырып өткен сайын үйге келіп бір қайталап алған жөн. 7-ші, білетін нәрсеңді қысылмай, еркін айту керек. Менің өзімнің оқу тәртібім бар. Мен ең алдымен оңай, тез жасалатын сабақтарды орындаймын. Ал сосын күрделі әрі қиын тапсырмаларды орындаймын. Көбінесе мазмұндау жаттауларды, яғни ауызша тапсырмаларды кейінге қалдырамын. Және де әр сабақты оқығаннан кейін белгілі бір үзіліс жасаймын. Ол үзіліс 10-15 минутқа созылады. Аптасына 2 рет ағылшын үйірмесіне барамын. Бос уақытымды шынымды айтсам телефон қараймын, бірақ кейде соның ішінен адам өміріне қажетті заттарды да қараймын. Мен 4 жыл балет биіне, 4 жыл суретке, 1 жыл жүзуге, жарты жыл домбыра үйірмелерге, біз үлкендерге қарап өсетін, келешек ұрпаққа үлгі өнеге беретін дамушы ұрпақпыз. Сондықтан өз еліңнің бейнесі жоғары, еңсесі биік болғанын қаласаң талпын деп айтқым келеді. Осындай іс-шараларды өткізіп жатқан мұғалімдерге және оқу ісінің меңгерушісі Гүлнар Мұхамбетярқызына ерекше алғыс білдіремін. Біз рухани мықты, жаңа сапалы, саналы, интеллектуалды дамыған көшбасшы ұрпақпыз деген ұланды сөздермен өз сөзімді аяқтағым келіп отыр.